Қашан болады, сіздерде қосаяқта болмады ғой, иә дейді. Бізде қосаяқта болмайды, потому что қосаяқ жобасында той жасауға ата-анасы қарсы, білесіздер. Біз жобадан шыққан себебіміз сол болған. Ата-анасы жобадан шықсын дегесін, біз жұптық ара қатынасымызды жоба сыртында жалғастырдық. Бірақ қосаяққа енді жаңалықтарымыз болса, жаңағыдай білмеймін, енді алдымызда гендер платье бірдеңкелер болған жағдайда соны бұйырса дейінші, сол кезде барып тұрамыз, қонаққа әрине. Так той жасауға қарсы, бірақ мен өзімнің тойым қосаяқта болған өте қатты қаладым. Кәдімгі күшті ғой, енді барлық қыз сен сол қосаяққа келгесін, кішігірім болса да бір армандайды ғой, мәнсіз болса екен деген сияқты, но маған бұйырмаған сияқты. Бірақ та үлкен той болды, соған да рахмет. Бармен базар бол, осылай жүрміз. Достар, мен Кенен Назарбаев ауылына келін болдым. Көбісі Қордай деп ойлап жатыр екен, жоқ, біз Қордайға просто андай продукт алуға, макияж, прическа тойға жасатқан кезде сол жерге барған болатынбыз. Так, сол Кенен ауылында тұрамыз. Әже, мынандай сұрақ келіпті, ата енемен тұрасыздар ма, или бөлек па дейді? Бөлек кетесің. Не істеймін? Бөлек кетесіңдер ғой деймін. Әже, енді Олжасты баққан кісі ғой, иә? Олжасты баққан адамсыз ғой деймін да. Әже айтады, бөлек қалада тұрасыздар дейді, бірақ суббота воскресенье барып тұрамыз. Осы Шанақай ауылға келіп тұрамыз, бұйырса. Үй тазалап, көмектесіп, иә? Тойларда келіп тұрамыз. Адам болғасын, енді тіршілігін жасап, солай күнімізді көреміз. Мына шығыннан маза бермей. Қаладан келген соң ауылдың тірлігі қиын болды ма дейді. Негізі мен де енем қаланың адамы өте городская болған ғой. Но адам жасаған адам жасайды, енді қолымнан келгенше барынша кемеңдік қызмет жасап, солай істеп жүрмін. Солай. Прям күлеміз. Күлеміз? Олжасты косметолог алып келдік достар. Көтереміз? Даже в покое, да, на залымда деп байқап тұрмыз, прям осындай ашылып.